Как же велико женское коварство. Ассаламу алейкум, достар. Бүгін біз Пророк Юсуф сериалының 16-шы бөлімін талқылаймыз. Осы бөлімінде Юсуф пайғамбардың сыналған кезі болады. Осы сериалдың алдыңғы бөлімдерін қысқаша кино арнасы айтып өткен болатын. Жалпы сериал өте керемет. Толық көріп шығуларыңызға кеңес беремін. Бейнеміз басталмас бұрын каналымызға тіркеліп қойыңыз, ал біз бастайық. Сонымен Мысыр патшасы Патифар өзінің қызметкерлерінің өз жұмыстарына оралғанын айтып отырады. Патифар Юсуф пайғамбарды шаруа бастығы етіп тағайындап қойған. Солай Юсуф пайғамбар есеп бермекші болады. Сонда бастығы Патифар: "Мен саған толық сенемін. Есеп берудің қажеті жоқ" дейді. "Ты не обязан отчитываться. Я во всем тебе доверяю." Бөлмеге Патифардың әйелі Зулейха кіреді. Зулейханың Юсуф пайғамбарға ғашық болып жүргенін білетін шығарсыздар. Солай күйеуінің көзінше Юсуфты мақтайды. Юсуф пайғамбар болса ұялады. Содан: "Мен тек қана өз міндетімді орындап жүрмін. Егер рұқсат етсеңіздер, мен жұмысымды жасай берейін" деп шығып кетеді. Зулейха арнан қарап қалады, ал күйеуі Патифар бірдеңе сезеді. Юзерсиф и Зулейха ведут себя подозрительно. Кеш батысымен Зулейха бөлмесіне кіріп бара жатып, өзінің жақын қызметкеріне: "Мені мазаламаңыздар, мен демаламын. Сен де бара бер" дейді. Солай түннің ортасында Юсуф пайғамбарды көруге бөлмесіне барады. Юсуф пайғамбар болса бөлмесінде құлшылық жасап Аллаһтан пана сұрап жатады. "Не оставляй меня на худших из твоих рабов. Убереги и сохрани меня от козни порочных людей." Зулейха қарап тұрады. Бір кезде Зулейханың артынан бағанағы жақын қызметкері келеді. Есімі Калимама. Зулейха шошып кетіп қызметкерін ұрсады. Калимама Зулейхаға қарап: "Мен сізге айттым ғой, ол басқа дінде" деп. "Бұны біреуге айту керек" дейді. Зулейха оған: "Сенің шаруаң болмасың, араласпа. Маған оның сенімі маңызды емес" дейді. Зулейха сыртқа шығып кетеді. Ғашықтық па, әлде нәпсі қалауы ма, уайымдап жүреді. Біраздан соң қасына Калимама келіп: "Сізде өз құдайыңыздан сұраңыз. Егер Юсуфты қаратқыңыз келсе, шіркеуге барып Амоннан сұраңыз" дейді. Амон деген Египет халқының сеніп жүрген мүсін құдайы. Зулейха шіркеуге кіріп құдайынан сұрап жатады. Артынан бір шіркеу қызметкері келіп: "Қазір Амон ұйықтап жатыр, оны мазалауға болмайды" дейді. "Ночью Амон погружен в сон. Нам нельзя беспокоить." Зулейха қолына бір мүсінді алып: "Мынаны үйге алып кетемін, түнде одан керегімді сұраймын" дейді. Шіркеуден шығып зәулім сарайына кірген Зулейханы күйеуі Патифар көріп ойлана бастайды. Зулейха бөлмесіне кіріп мүсінді қояды. Қызметкері болса әлгі құдайларын Амонда асып тасып мақтап жатады. Зулейха болса ашуланып: "Қайдағы Амон? Ол мені мына Юсуптың қасында дәрежемді түсіріп тастады. Маған тек қана Юсуптың маған бағынғаны керек" дейді. Калимама қасында тұрып азыра бастайды. "Сіз осы үйдің қожайынысыз, ол болса жай қызметкер. Сіз бұйырсаңыз, ол орындауы тиіс" дейді. Содан Зулейхаға арам ой келеді. Зулейха бірден қызметкеріне бұйрық береді: "Мына бөлмені керемет етіп дайындап қой, дайын болғанда айт" деп кетіп қалады. Зулейха бөлмесінен шығып бара жатып сіңілісінің баласы жылап жатқанын естіп қалады. Қасына барады. Сіңілісі болса: "Кезінде қызымды Юсуф келіп басынан сипаған, содан балам бірден жылауын қойды" дейді. Зулейха дайындалып қойған бөлмесіне келеді. Қасындағы жақын қызметкеріне бұйрық береді: "Юсуфты бөлмеге алып кел және бүкіл жеті есікті құлыпта. Қызметкерлерді білдіртпей шығарып жібер" дейді. Юсуф пайғамбар кабинетінде отырады. Калимама келіп: "Сізді Зулейха шақырып жатыр" дейді. Содан Юсуф пен Калимама Зулейханың бөлмесіне аттанады. Жолда Юсуф пайғамбар әлгі балақайдың жылап жатқанын байқап: "Мына күнәсіз періште бекер жылап жатқан жоқ, жүрегі бір жамандықты сезініп тұр" дейді. Әрі қарай жүре береді. Юсуф пайғамбар жол бойы есіктердің құлыпталып жатқанын көріп бірдеңе сезе бастайды. Бөлмеге келсе Зулейха боянған, дайындалған. Бірден Юсуф пайғамбарға өзінің қызметкер екенін және бағыну керек екенін айтады. Юсуфке қарап: "Сен өзіңді маған бер" дейді. Қысқасы, Зулейха Юсуфпен жаман іс жасағысы келеді. Ал Юсуф болса бірден Аллаһтан пана сұрайды. Одан кейін күйеуіне қиянат жасамаңыз деп Зулейхаға ескерту жасайды. "За все это я обязан вам." Зулейха болса: "Мен қалауымды жасамайынша сен осы жерден кете алмайсың" дейді. Сол аралықта құлыпталған есіктер өз өзінен ашыла бастайды. Соңғы есік ашыла салысымен алдынан Патифар шыға келеді. Юсуф пен Зулейханың ентігіп жатқанын көріп, "Бұл жерде не болып жатыр" деп айғайлай бастайды. Сонда Зулейха бірден Юсуфке жала жабады: "Мына жас бала сенің әйеліңе
қырындамақшы болды дейді. Жүсіп болса, жоқ, керісінше ол Зулейха мен шақырды. Және жаман іс бұйырды дейді. Ашуланған Патифар, егер сенде куәгер болмаса, онда сен кінәлісің дейді. Нет у меня доказательств твоей невиновности, и должников тоже нет, которых можно заставить свидетельствовать в свою пользу. Калимама болса Зулейханы жақтап, ол да қосылып Жүсіпке жала жабады. Сол кезде Жүсіп жылап жатқан сәбидің даусын естіп, мен де куәгер бар деп жар салады. Патифар болса кім ол дейді? Жүсіп бағанағы сәбиді айтады. Барлығы болса қалай ол? Кішкентай сәби куәгер бола ала ма дейді. Сонда Жүсіп пайғамбар, сіздер алып келіңіздерші дейді. Сәбиді алып келеді, сонда Жүсіп оған Аллаһтың атымен шындыққа куәлік етші деп бұйырады. Бір кезде сәби, егер оның көйлегі алдынан жыртық болса, онда ол өтірікші, ал Зулейха шын айтты. Бірақтан оның көйлегі артынан жыртық болса, демек ол шын айтуда, ал Зулейха жалған сөйлеп тұр дейді. Если его рубашка порвана сзади, то лжет она, а он из правдивых. Осына байқаған Патифар бірден әйеліне ала көзбен қарап, ақиқатында о әйелдер, сендердің қулықтарын үлкен екен дейді. Как же велико женское коварство! Жүсіптен кешірім сұрап, бұл жерде болған нәрсені ешкімге айтпаңдар дейді. Солай бәрі тарап кетеді, Зулейха бөлмесінде балақай қалай сөйледі деп таңғалады. Қасындағы Калимама, ол Жүсіптің сиқыры. Жүсіп оны сиқырлап тастады дейді. Зулейха болса жоқ олай емес. Жүсіп сиқырмен айналыспайды дейді. Одан кейін есіктердің өзінен өзі ашылып кеткеніне бастары қатып таңғалады. Как ты думаешь, кто же такой Юзарсиф? Патифар кетіп бара жатып, балақайдың қасына барып, балақайдың куәлігі үшін анасымен баласына рахмет айтады. Ешкімге тышармаңыздар деп еді, бірақ болған оқиға жан жаққа тарала бастайды. Как нам быть, когда слухи об этом распространятся повсюду? Тіпті шіркеу қызметкерлері де естіп таңғалып жатады. Шіркеуде қызмет ететін Пайямон деген кісінің әйелі бүкіл болғаның кеуіне айтады. Из-за своей гордости и надменности презирала всех мужчин, а теперь присмыкается перед собственным рабом. Патифар болса бөлмесінде ашуланып жүреді. Осы сериал осылай аяқталады. Достар, бұл сериалға ғана шолу жасалынды. Егер ұнаса, комментке жазыңыздар. Мен осы сериалдың үздік бөлімдеріне шолу жасайтын болармын. Келесі кездескенше.